Ассаляму алейкум, мухтарам милләттәшләр, сез Татарстан яңа ғасыр каналында татарлар тапшыруын қарайсыз. Республикабызда һәм Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләребез тормышындагы кайбер вакыйгалар белән сезне таныштырырбыз. Бүгенге программада. Будапештта беренче тапкыр Европа татар кызы бәйгесе узды. Европада шундый бәйгеләр булып торсын иде. Без үзебезнең кем икәнебезне онытмас идек. Туған илем, туған тілім шиғыр бәйгісі әсәкейді. Да, біздің көп ерлерді конкурсларда қатнашқан оқушылар келе. И олар мына біздің татар тілінің матурлығын көрсетірлер деп ойлаймын бәйгеде. Қырлайда Туқай әкиятлері дүниясында. Міне бұл көргезмеге ғана көз салыңыз әлі. Оның өзіншелігі нәрседе деп сұрасаңыз, жақынырақ келіңіз әлі. Бірде һәрбір ағашының Йофрағы сейленнен. Һәр язны улар ауылында йымырқа бойылар икән. Мин аны уйлаган идем, орыслардан безнең перенеле дан дип. Ул агасы алардан түгел, безнең ул испакон веков күп заманнан безнең үзебезнең традициялар булган ен шундайын. Тапшыруыбыз ахырында тарихи ватан сәхифәсе. Рөстәм Мөхәммәт Хаҗи улы Яхинга куелган һәйкәл Казан шәһәренең Большая Красная урамында. Нәжип Жиханов исемендәге Казан дәүләт консерваториясы ҡаршында урнашҡан. Тапшырыуыбызны милләттәшләребез тормошондағы ҡайбер ваҡиғаларҙан башлайбыз. Башҡортостан Республикасы татарларының милли мәҙәни мөхтәриәте, Башҡортостан халыҡлар ассамблеяһы, халыҡлар дуҫлығы йорто һәм республика районнары ярдәме белән Бәлеш фест милли ашхана фестивале уздырыла. Ул 19 майда Бүздәк районының татар тарихи мәдәни үзәгендә үтәчәк. Профессиональ татар архитекторының берсе Мәхмүт Камал улы Иғламовның тууына 110 йыл. Аның проекты буенча төзелгән биналарга килсәк, Казанның Чехов урамындагы хастаханә, Казан университетының химия корпусы, Победа кинотеатры, медицина институтының баш бинасы, торак йортлар. Мондый шәхесләребезне искә алу бик мөһим. Бүген татарлар редакциясы Тула өлкәсенә юл алды. Россия Федерациясының Аурупа өлеше субъекты, Үзәк федераль бүлгесенә кергән әлеге өлкәдә күркәм ғәмәлләр кылып, милләттәшләребез ғымыр итә. Киләсе атнада сезне Тула өлкәсеннән Ләйсән Гафин әзерләгән кызыклы видео язмалар белән сөендерербез. Ә хәзер бүгенге сюжетларга күчик. Европада беренче тапкыр татар кызы бәйгесе узды. Будапештның Россия фән һәм мәдәният үзәге гөрләп торды дип җиткерә хәбәрчеләребез. Бу шара Аурупа татарлары альянсы, Аурупа берлеге илләренең татарлар халыкара оешмасының 5 еллыгын билгеләп үткән көннәргә туры китерелгән. Конкурста 7 илдән 8 кыз катнашты. Тулырак Ләйсәнә Садретдинова репортажында. Кояшлы яңа көн үзенең яңа вакыйгалары белән истә калачак. Без Будапештта. Бүген дә ул тагын бер кызыклы вакыйга белән тарихка язылачак. Бүген Будапештта Европа татар кызы 2018 үзенең эшен башлый. Конкурста 7 илдән 8 кыз катнашты. Безгә калса аларның исемләрен атап китү урынлы булыр. Литвадан Кәримова Зиләрә, Франциядан Глимнурова Виолена, Эстониядан Габайдуллина Рузана, Швециядан Фатуллина Юлия, Австриядан Фарахова Альбина, Болгариядан Мохаммедова Әдилә, Австриядан Бәйрәмова Инже, Англиядан Хафизова Әлинә. Кызлар жюри алдында милли гореф-гадәтләребезне, йолаларны һәм татар телен белү дәрәҗәсен күрсәтте. Күңелне иркәли торган, назлы телле, моңлы җырлы, ашык йөзле татар теленең бер баласы булуы белән мин бик бәхетлемен. Татар кызы бәйгесенә милли төсмерне Чаллының Болгар бию театры да кертте. Будапештта артистлар дөнья халыклары җырлары һәм биюләреннән торган концерт программасын тәкъдим итте. Шулай ук алар бәйгедә катнашучы кызларга сәхнәгә чыгуга әзерлектә булышты. Эш көн килдегендә эш тәүлектә автобуста 3 тәүлек килгәннәр алар, беләсезме? 3 тәүлек. Артык белән. Һәм бу менә шушы татар мохитен булдырыр өчен. Безнең милләттәшләребез кайларга гына бармый.
Европа татар қызының проект һәм сценарий авторы, қоюшы режиссер, яқташыбыз хәзерге вақытта Швецияда яшәүче Айна Еремина Зеттерлунд. Ауырлығы шул болды башта, иң бірінші башлап кеткенде, татарша сөйләшіп тұрған қызлар тауып болмады. Бірсі рәхәтләндіріп сөйләше, икесі әзілеп кене сөйләше, бірі хәзер яқшы итеп сөйләше. Қолғанлары ғыпшим исәнмісіз деген сөзін де білмейдіре. Телефон оша, скайп оша үйретірге тұру келді. Олар біле міне сценарийлар, йозып, оларының шығышларын үйретіп, нелеріні көрсетіп, бүтінісінде. Мұнда келгешкіне бірінші тапқыр сәхнеге шығып, оларға постановкалар қойып, міне, айнапа, мен татар қызы екенімді шақ сездім. Қаралы нендей матыр тіл, нек әліктен ұпашламадым екен деген сөзлеріне шатлануымнан жыладым қатта. Міне шының үшіңіне болса да түннеріне жықламыша, міне шылайтып, үртеліп, әзірлерге керек. Ол сегіз қыз өз балаларына, өз ғайлыларында шыршы тіліне дәуам етсе, өз балаларына тапшыра алса, ол біз зұр байлық. Европа татар қызы проекты бүтін дүния татар конгрессы һәм Татарстан Республикасы мәдәният министрлығы ярдәме белән ойыштырылды. Милләттәшләребезгә Татарстан Республикасы һәм бүтін дүния татар конгрессы исеменнән сәламләү сүзләрен Васил Шейхразиев җиткерде. Шулай тырышып, үзебезнең телебезне, үзебезнең сәнгатебезне, милли киемнәребезне, гореф-гадәтләрне саклап калган өчен бик зур рәхмәтемне белдерәм һәм сезгә барыгызга да гаилә бәхете, уңышлык бәхет тілеп. Жыр бию ғажайып тамаша. Бүгін бірінші тапқыр Европа татар альянсы татар қызы бәйгісін ұздыра. Белгілі енді біз шушында қатнашқан қызлар білән оралашырға тұршамыз. Мен әзір татарша жылыйым да, шегірлерді ятым, сөйләшеді алам. Әзір мені бүтін тамашашылар мұнда шығып, өз тауышларын қойсыдыр кімгедір берешеклер. Бұл бек қызықлы һәм өзге. Кім жиңер? Бухатта эзгина сварак. Вообще, если честно, мне очень понравилась участница из Парижа. И не потому, что я сама из Франции, а потому, что действительно очень живая, очень веселая, очень энергичная татарочка. И она просто прямо зажгла весь зал. Номер один понравилась девушка, и номер три очень понравилась. Ну, а честно говоря, все, они все достойны, потому что каждая самобытна по-своему. Нихаят нәтижәләрдә игълан ителде. Тамашачылар күңелен яулаучы номинациясендә җиңүче Энҗе Бәйрәмова булды. Бөтен дөнья татар конгрессының махсус бүләге көмеш беләзек, татар телен иң яхшы белүче номинациясе җиңүчесе Зиләрә Каримоваға бирелде. Вице-мисс исеменә Юлия Фәтхуллина лайык дип табылды. Иң соңыннан төп җиңүче исемен атадылар. Каримова Зиләрә Ришат кызы. Бу бик үзенчәлекле конкурс булды. Нәк шулай, алар барысы да Қазанға бараша. Гран-при иесе Литвадан Зиләрә Каримова, вице-мисс Швециядан Фәтхуллина Юлия, һәм тамашачылар күңелен яулаучы Австриядан Бәйрәмова Энҗе Қазанға ярым финалға бару хокукына ия булды. Гран-при хакында айрым әйтергә кирәктер. Ул җиңүне безнең Литва кызы яулады. Әйтегез әле рәхим итеп, менә нинди хисләр, нинди тойгылар шушы мизгелдә? Әлбәттә, зур рәхмәт әйтәсе килә. Әниме тимә, безнең бүтән Европа татарларына, жюри әгъзаларына, менә безнең остабызга, Айнапага, ул безнең йөрәкләргә юл тапты. Һәм әлбәттә бүтән татарларга зур рәхмәт. Ләйсәнә Садырдинова, татарлар Маҗарстан, Будапешт. Оренбург өлкәсенең Матвеевка районы Иске Әшер ауылында «Туған илем, туған тілім» шиғыры бәйгесі узды. Ярышның мақсаты – балаларда һәм яш үсмірләрдә ватанпәрвәрлік хисләре, татар тіліне, ана тіліне хөрмәт һәм мәхәббәт тәрбияләү. Бәйге Матвеевка, Пономарьевка, Әсәкәй, Абдуллина районнарының 13 татар ауылынан килгән мәктәп укучысын берләштерде. Кишәдә Габдулла Тукай, Муса Җәлил әсәрләре белән бергә замандашларыбыз шигырьләре дә яңгырый. Поэзияны яратучылар конкурста җиңүчеләр турында Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Әбсәләмова. Шигри бәйге Иске Әшер ауылында 3-нче тапкыр оештырылса, районара ярыш итеп 1-нчегә үткәрелә. Телне саклап калуның бер ысулы булган әлеге конкурс милләт турында тирәнрәк уйланырга мәҗбүр итә. Безнең якларда күп татар авыллары ябыла. Татар авылларының мәктәпләренең укытучылары барысы да
профессионал түгілді бәйтерге бұлайынды, ана тілі оқытушылары, тотатлы оқытушылары әз қазір. Әлігі фестивалінің қиметі дашында. Ол үлкенің түрлі районларында яшаушы тотар балаларын бірләштіру білен бірге поэзияны яратушы, әм оларыны сәңғатлі етіп башқарушыларыны бірге жиу, әм олардан үрнәк алу. Да, біздің көп ерлерді, конкурсларда қатнашқан оқушылар келе. И олар мына біздің тотар тілінің матурлығын көрсетерлер деп ойлаймын бәйгеде. Шығыры бәйгі ғади ғына бәйгі түгіл. Бірінші шыратта Синаны сәхмәге шығып башқарыға тиешсін. Мұнды селәу рәуші сәңғаты текшірілі. Оқушыларына іштір кімге бүлделер. Кіші, ұртанчы, әм юғары. Жер ярсылы күрмінің қонны, тол керекілі әйлі бош бұрды. Онам көбі, мені туған жерім. Қарбір қатнашушы сәңғатлы етіп шығыр селеп, өз ұсталығын көрсетті. Жүрі әғзәләрі шоңа да іқтібар етті. Конкурсантлар шығырға қората кейімді сойлаған. Өз шығырларын тәғдім етушілер де болды. Шоғанды мәктәбінің 11-ші сыныф оқушысы Арина Сайфулина шоңдайлардан. Русшада язам, тәржіме етем инглиз тілінен, татаршаға да, русшаға да. Мұна Аринаның шынды талантлары келіп шыға башылағаш, біз енді олимпиадаларға әзірлене башыладық. Башта муниципаль, анан сын региональный, анан енді Қазан енді уровеніне шықтық. Хәм елдан ел жеңіші болып бардық бұйылда. Бірінші орын алып қайтты Арина межрегиональный олимпиадада татар тілі бойынша. Жүреде отыру бәйе беру бік ауыр үш. Олар арасында татар тілі оқытушылары мәдениет қызметкерлері еді. Жүре ағзалары кеңешкен арада сахнада өз ұсталықларын бүйету керегін айырушы Пономаревка районының Наурыз мәктәбі оқушылары көрсетті. Иска Ашер мәктәбіне келгендә 60 оқушысы болған білім беру йортында татар тіліне қараш оңай яқты. Легенде факультатив қынайды ол біздің, әмінә соңғы 3 жылда енді біз уже дәрісті өткәрәбіз. Біздің ата-аналар да бик риза аңа, бик шатланып қабыл еттілер бұл хәбәрне енді. Біз енді келешек буыннар татар тілін білерге тиешләр. Шуңа күрә біздің мәктәптә көп шараларны өткәрәбіз біз татар тілендә. Әйтергә керек башка елларга караганда шигырь оқучыларының әзерлеге быел купка югары булды. Моны жюри әгъзалары да билгеләп үтте. Шигырь бәйге ахырында оештыручылар да сәхнә тотты. Ниһаят барысы да сәхнәдә. Беренчелекнең яулаучылары арасында Иска Ашер мәктәбеннән Җәмилә Хисниддинова, Шулық мәктәптән Рустам Камаев һәм Иске Кытлымәт мәктәбе оқучысы Алинә Рәхмәтуллина. Қатнашушыларға истәлекле бүләкләр, китаплар һәм дипломнар тапшырылды. Бәйгедә быел гран-прины Эвелина Гарифуллина яулады. Бул Пономаревка районы Наурыз мәктәбенең 9-нчы сыйныф оқучысы. Өч баламны шаркыш итеп, мин ышырдым иркен далага. Әйтсәгезче, зинхар үз итеп, сагыш белән кипкән анага. Мин Муса Җәлилнең Ана бәйрәме дигән шигырын ятладым. Мен бұл шығырдың татаршасын да, орышасын да атладым. Шынки бік нұқ ұшы, бік нұқ үрекі өтіп кірі. Біздің татарларымыз яшасынлар. Исәннік оларға, саулық, тазалық байлық. Екінші елға да Алла берсе, шушылай клубымызда жиылып, рахатланып балаларыны қуандырып, илләребізге тынышлық беріп, Құдай, рахатланып яшарға насип етсін Құдайым. Матвеевка районында герой яқташлары Әкрем Шамкаевқа мемориал тақта қойышылар. Мәктәпке Советлар бірлігі қаһарманы есімін берушілерді іскі әшірлер бірінші болды. Инде ауыл шығыры бәйгісінде олар районара дәрежесіне көтерді. Конкурсының ұйыштырушылары, иғанайшылары ісі инана. Шыраттағы конкурсларын язмышы ол еш буынның тілге ихтияжынан тұра. Келесі елда да шығыры бәйгі бұл көлемді ұйыштырылыр деп планлаштыралар. Оренбург өлкәсінен Фирузе Абсалямова, татарлар. Ғабдулла Туқай. Бар мекен біздің арада бұл ұлық шағыр турында ішетмеген, білмеген кіші. Туқайның тылсымла киетлерін тыңламаған, шиғырларын яттан білмеген бала юқ тұрмығайын. Бала шақтан күңілері бізге кірген Туқай бізіні ғымыр бойына ұзата бара.
Қазанда ешәуші Салиевларға иләсі дә Туқай ижатына мүкіббән. Қырлайда аңа бағышлап Туқай әкиетлері дүниясында деген күргәзмә тәқдим еттілер. 4 ел дауамында ішләуші күргәзмәдә Роза Әдиятуллина болып қайтты. Талантқа шиклер юк дилер. Элегелектен халқыбыз кул ішлеріне ұста, кин қырлы ижади кишлері білен дан қазанған. Біз бүгін Туқай музейінде бірді хәр дайым қызықлы, өзіншелікле күргезмелер ұйыштырылар. Міне бұл күргезмеге гіне күз салығыз әлі. Оның өзіншелігі нәрсе де деп сұрасағыз, яқынра келігіз әлі. Бірді хәр бір оғашының яфрағы сейленнен. Туқайны өліп яратанға көрі, шындай башқа шындай келіп іште, план мінен, қатым мінен. Ясарға шындай изделі, көрі, ну, не кәрді делайды такие вещи, да? Тұтымдық ясарға, бір 4 ел артығырақ біз әмі тәмамбадық мінен байыл. 4 ел ясарық біздің. Қозанда ешеуші Салиевларға үйлесенің Ғабдулла Туқай ижатына ғошық болулары ерактан ұқ көрініп тұра. 4 ел дәуамында бүйік шағиребіз әкиетлеріне негізленіп, бейхисап образлар тудырған алар. Нәтижеде Туқай әкиетлері дүниясында деген көргезме тамашашы хызурына тәғдим етілді. Ғабдулла Туқайны бік яраттым. Ғымырым бойы қиялландым. Ғымырым бойы ойладым. Міне шушының шығырлары білен бешікті әкелендік. Аның шығырларын ұқыдық. Аның шығырлары білен есәдік. Аның шығырлары білен тірлі-тірлі аулат үйлерді аның жырларын жырлы едік. Міне шыннан бейдім менім қалған қиял Ғабдулла Туқайға көсерге. Мүсемир апа хаманың ері Уақиф абы, икісі де Шуашстанның Батыр районы Шығырдан ауылынан. Мүсемир апа кішкенеден ұқ ұл ішлерін әмі күбен. Ұршақларға жан үріпкіне қалмай, сейленнен картиналар, оғашылар шеге, милли киімлеріні камзул, қалфа, күлмәтлеріні де милли бізәкілер білен ішлей. Менен сұрайлар, апа, сіз несік бестер білі ішлерге тұтындығызсың деп. Менім әнейім үлгеннен соң әтейім бек қаты елады, бек әйбәт тұрдылар ғымыр бойы. Жылады, жылады да, несік кіне соны шатландырым екен сол әтейіне деп, түшіме кіре түбәтей, бір сонқы түбәтей деп, мен қойадыр кетіп барам. Ол бақта түбәтей чекірігі мүмкінеклері өйді. Үзіліп, тауып, ең бірінші түбәтейіні проволықылардан кесіп, түбәтей башына кегіздім. Міне шушы түбәтейімні әті үлгенде де салмады. Аңа бік қадірлі болғандыр ақырысы. Иш оннан сың, іптәшім әйті, әйдәлі біз түбәтейіне ясама, жеттісіңа картиналар ясарға тұрыш. Қазір бейт қыл шәріф ясарға керек бізге дей. Түрткәліп, ұятып, шолай тұрып, біз өлмен арамлар ясап бірді қыл шәріфлерін ясарға тұндық. Уақиф абы Мүсәмирә апаның төп ярдәмшісі. Қуршақларға жиһазлар, картиналарға рамнар ясый. Электроника білен дұз болғанға түрлі мақсус эффектлар ясауда оның үстінде. Оп, сайрап кете алына шуай. Үкілшәйіз, үкілшәйіз. Сайрап тұра ол. Үзіне бір емістеп тұрайын. Үлі да, сайры, орман бетті. Ай ясап көйдім мұны, ансында мен ясадым. Ай. Міне мұнда шөрәлілер, күресі жаңы қарағыз, екі шөрәлінді мұны, бірсін күзі янып тұраны. Кене шәбіз, силе шәбіз, спорлашып та алабыз, аннан сын қайсы вақытта асуанышып та алабыз. Әлбәтті мотор әйбірлер дүнияға келе башлады. Әйі Салиевларға әйләсін ұртақ шығыл бірләштіре. Қызлары, күйеулері, хәтті ұнықлары да ердемге келе. Менің үшін ол хобби кебік әйбір болып шықты енді. Шоға көреде мұна бұнды әсірлерге композициялар ясауы бігірікті балалар үшін, бұтан кішілер үшін, қарар үшін бік қызық енді. Салиевларға үйләсінің қол жылысы кірген әйбірлер Татарстан, Россия түбәкләріндегіне түгіл шет елде де ұшыратып бола. Туристлар сатып ала, заказға да ясап жіберебіз дейміз Мүсәмир апа. Ижади ғайләнің көркем шығылләрі келешекдә дә қуандырып тұрсын. Роза Әдиятуллина, Татарлар, Орша районы, Қырлай ауылы. Олар өзләрін ислам шайықларының нәсіл дәуамшылары деп санайлар. Ауылларына негіз салушыларына хөрмәт итәләр. Аларның мирасларын сақлайлар, балаларына дастан һәм риуаятларын тапшыралар. Мәсәлән, һәр язны Қулар ауылында йымырқа бойылар икән.
Ғасырлар ағымында юғалып қалған бұл ғырыф ғадәтіні яңадан тұрғызу хақында өз хабаршыларыбыз. Бірінші май қызмет бәйрәмін Қулар ауылында юмырқа бату ұйыны білен қаршы алалар екен. Түмен өлкәсі Вағай районында орнашқан әлігі солада юмырқа бұяу юласы бұрынғы цим ата бабаларыны іске алу күні білен бәйлі. Юмырқа бұяу ғадәті қоян келгенін жерлі халық енді қатырләмей. Кімдір юмырқаны Сібір татарларының нәсіл белгісі дей, кімдір оның тарихы ислам динін қабыл еткенше барлыққа келген деп фаразлай. Біздің татарда цимны бәйрәм еткенде ол әлік-әліктен келген традиция енді. Мен оны ойлаған едім, орыслардан біздің перенеәлі дұған деп. Ол ағасы олардан түгіл, біздің ол испакон веков көп заманнан біздің өзіміздің традициялар болған ен шондайын. Таң ату біле жерлі халық ата бабалары қабірлеріне барып зират қылалар. Салаға неге салушы? Сібірде ислам динін таратушыларының бірсі Шейх Юсуфның қабіріне келу традицияға әйленген. Құлар ауылында туып өскен, ғұмыры бойы береде яшаған, Гүлия Ермәметова Сала мәшітінің хисапшысы болып ішлеген, әйірі мұлла болған. Әлік бұрын-бұрыннан ата бабаларымыздан келген мирас болып бізге есепленеді. Олар әлігі уақытларда, мен енді 80 яшқа еттім, мен өзімді білем енді біз яшылар юмыртқа соғыштырамыз. Иртан тұрып инелеріміз. Бізге әзірләп, юмыртқалар бішіріп, үстәліміз көтсі қоятылар. Әр бір үйді болады. Құлар ауылы құжабекелері цим бәйрәміне олдан әзірленен Айла Ермәметова зұр ғайлы үшін халық ашларын енді үш күн дәуамында пішіре. Цим бәйрәмі һәм юмыртқа бұяу юласы турында Айла ханым 36 йыл элек ауылға келін болып түшкәш білген. Түрлі түстәгі юмыртқалардан тыш үстәлде тағын бір үзіншәлікті ризық – қапқыр. Оны мұндағына махсус әзірлейлер. Кешіні көміп келгенде үстәлге салатылар. Ергішіге ашағалы ярамай, кәкіпті. Мені қатынларға ғын ашағалы. Әне үтін, анай дамай. Йыл сайын 1-ші май күнінде бүтін дүниядан туғанлар, дұслар, көршілер жиылған. Әлік бұ бәйрәмні ұранларда бар халық білен бәйрәм еткенлер. Бәйрәмнің көңілі милли ұйынлар білен ұзуын ауыл қартлары әлі де іске ала. Бүгін ісе конкурслар ұйынлар башланғыш мәктеп бинасында ұза. Балалар юмырқалардан ясалған түрлі қол ішлерін тәқдим етелер. Бүгін қолар бұ көркем юла сақланған бірден бір ауыл. Ләйсәне Садырденова, София Хайруллина, татарлар, Түмен өлкәсі. Құрметті милләттәшләр, біз һәр уақыт тапшыруыбызда қазаныбызның тарихи биналары һәм истәлекле орындар белән таныштырып барабыз. Бүгінгі тарихи ватан сәхифесінде Рүстәм Яхин һәйкәле. Күрнікілі татар композиторы, Татарстан Республикасы дәулет гимна авторы, СССР-нің халық артисті, Рүстәм Мөхәммәт Хажиұлы Яхинға қойылған һәйкәл Қазан шәһәренең Большая Красная урамында Нәжип Жиханов исемендәге Қазан дәүләт консерваториясы ҡаршында урнашҡан. Һәйкәл 2017 йылның 16 августында композиторның туған көнендә ашыла. Хейкәлнең авторлары скульпторлар Осия Миңнуллина һәм Андрей Балашов, архитекторы Герман Бакурин. Рүстәм Яхин эскәмиядә утырган килеш сурәтләнгән. Эскәмия янында куак үсеп утыра. Ә куакта кош. Бу бронза композиция композиторның 1968 йылда язылған, тонылған «Китме сандуғаш» музыкал әсәрін күздә тұтып ішләнілә. Oh,
Бар халықта бір жан, бір ерек, оралашыр үшін тіл керек. Хабарлашып яшик. Сау болыңыз.